Эфирде сана хабары, сәлеметсіздер ме? Меніңше, кез келген жұмыс жіберуші жұмысқа азаматтарды таңдаған кезде, мен үшін, менің өндірісім үшін қандай жұмысшы маңызды? Оның бойында қандай қатты дағдылар болуы қажет, болмаса икемді дағдылар болуы қажет, немесе осы екі бірдей дағдының үлес салмағы қандай болуы қажет деген сұрақтың астында болатын секілді. Сондықтан да хабарымыздың бүгінгі тақырыбын қатты және икемді дағдыларға арнағанды жөн көрдік. Студиямызға келген қонақтарымызды таныстырып өтейік. Алмат Жайлаубаев, Норс Вестерн университетінің студенті және менеджмент магистрі, кәсіпкер. Исатай Минуаров, әлеуметтанушы. Нұрмұхамед Досыбаев, Астана Garden School мектебінің директоры. Және Жандос Иманбай, әлеуметтанушы. Студиямызға қош келдіңіз. Икемді дағды ұғымы алғаш рет 1960 жылдары АқШ-та, әскери салада, АқШ-тың әскери саласында пайда болған екен. Және де осы термин алғашында 1972 жылдары атала бастады. Икемді дағдылар адамның жалпы жеке қабілеттерін білдірсе, қатты дағдылар біздің жоғары оқу орындарында болмаса мектепте берілетін кәнігі білімдер. Алдымен осы екі бірдей жаңағы терминді нақтылап алсақ, қатты дағды дегеніміз не, және икемді дағды дегеніміз не? Қатты дағды жалпы өлшенетін өлшенбейтін деген ұғым бар ғой. Қатты дағдылар ол өлшеуге болады. Яғни ол дағдыларға біз мектептен бастап үйренеміз. Кодтау болсын жалпы белгілі бір курстардың немесе жаңағыдай дәрістердің нәтижесінде келетін нәрсе деп түсінемін. Ал икемді дағды ол енді бір жағынан туа біткен табиғи адамға бойына сіңетін және де жалпы корпоративтік ортаға түскенде оның қажеттілігін сезініп өлшенбейтін дағды деп айтуға болады. Оған да яғни өлшеу қиын. Мысалы, коммуникация, адамдармен тіл табыса білу деген сияқты, тайм менеджмент, уақытыңды жаңағыдай рационалды түрде жаңағыдай кестеңді құрастыра білу деген сияқты дағдылар. Тағы кімде қандай түсінік бар? Мен ойымша бұл жердегі жаңағы енді soft skills және де hard skills-тан келеді ғой. Бұл жерде дағдыдан көрі қабілет дұрыс сияқты, иә, былай қарайтын болсақ. Өйткені дағды күнделікті жасайтын белгілі бір әдет қалыптастырамыз ғой. Бұл жердегі қабілет сияқты менің ойымша. Иә, сіз айтқаныңызға тікелей қосыламын. Менің ойымша, мысалы, бір қол өнерші бесік жасайтынын айтайық, бесік жасайды, ол қатты қабілет болып саналады ғой. Ал мысалы, келіссөздер жүргізетін адам, мысалы, оны білмейсіз қалай жүргізетін, шынымен егер де оны іс жүзінде көрмесеңіз, тура сол сияқты, жаңа сіз күшті айттыңыз негізі өлшенетін, өлшенбейтін деп, менің ойымша да солай. Сіздің айтуыңызша, қатты дағдыларды өлшеу оңай. Мысалы, біздер қатты дағдыларды мектепте алынған білімде, белгілі бір, мысалы, диплом алып, былай қарағанда деңгейлеп, осы кісі диплом алып шықты, яғни осы жұмысты белгілі бір жұмысты атқаруға икемді деп. Бірақ жұмсақ дағдыларға келетін болсақ, немесе икемді дағдыларға келетін болсақ, олардың мысалы эмоциональный интеллектін оқып келетін болса, алдыңызға шәкірт, оның эмоциональный интеллектінің деңгейі қай деңгейде екенін өлшеу қиындыққа әкеледі. Тағы да бір қарапайым тілде бір қысқа қайыратын болсақ, менің ойымша ол жаңағы қатты дағдыларда ол жаңағы маманның өзінің кәсіби бағдарына қатысты бағаласақ болады. Яғни ол жаңағы алған білім деңгейі негізінде жоғарғы оқу орнында немесе мектепте алған біліміне қатысты, оның игерген мамандығына қатысты, яғни жаңағыдай үйретуге болатын, болмаса өлшеуге болатын. Ал икемді дағдылар ол кәсіби дағдылар, жеке дағдылар, яғни жаңағы Исатай жоғарыда айтып өткендей туа біткен немесе өзінің ішкі жеке дағдылар. Ол бірінші кезекте меніңше ол жауапкершіліктен, ол жаңағы коммуникация, ол қазіргі таңда сұранысқа ие дағдыларының бірі ол проектілерді, жобаларды басқару, сонымен қатар сыни ойлау қазіргі таңда өте актуалды болып табылатын. Одан басқа жаңағы шешім қабылдау. Яғни қазіргі батыс қоғамында негізінен сіз егер басқарушыңызға
bir problema bolgan jagdayda oğan şeşim joldarın sun algan jagdayda ol öte özektü bolup tabılat. Sonuçtan proyektilerde baskaru şeşim taba bilu, komunikatsiyaga tüsü bilu bol öte kazırık tandagı aktualdı dağdılarının tarafından. Şimdi karapayım tümüne aytatın bolsak, şimdi mektep misalında bana kattı dağdı degenimiz ol karapayım balanın mektepke kelгенден okup üyrenüwi, esептей алуы, жаза алуы, сөйлей алуы, yani onun bäri bir kattı dağdıga jatkızadı. Nege sebebi şında da olardı olay tez körüge bolat, baykawa bolat, ölçüwge bolat. Belge bir testter men baykaw arqalı degen sıyaqta. Jene onun bärin tikelip mana adamnın balanın miyin jumısmen baylanıştırat. Al mana jumsak dağdılardı keletin bolsak, olardı belkim bir mezetten körü kıyın, ölçüw instrumentleri de başqaça bolu mümkin. Alayda ol kazirgi taŋda älemde adamın ömrüne en mağızlı dağdılar solar bolup ketti. Sebebi katlı dağdılar bola turup, jumsak dağdılar bolmasa, onda adamın alğa jılжуы, қоғаммен қарым-қатынаста болуы мүмкіншілік болмайды. Бірақ дегенмен, егер де адамın өзінің өмірі тек қана бір адаммен емес, бір техникамен, бір өмірлік, өмір сүру стилі, мәні солай адамсыз болатын болса, онда әрине ол адамға жұмсақ дағдылардың қатты бойына қажет жоқ. Және де мысалы ол салалар көбінесе цифрландырылған техникамен зауыт болсын, сондаймен салыстыруға болады. Ал біз білеміз ғой енді ол мүмкін емес. Адамның күні адаммен болғандықтан әрбір балаға бірінші кезекте біз жұмсақ дағдыларды бойына қалыптастыру керекпіз. Және де ол өкінішке орай біздің елге келетін болсақ қолға өте төмен дәрежеде алынған. Себебі дұрыс түсінік әлі қалыптаспаған. Сондықтан белгілі бір зерттеулерге сүйенетін болсақ, халықаралық қазіргі таңда адамның өмірінде жетістікке жетуінің 85%-ын осы бойындағы жұмсақ дағдыларын болып болмаумен байланыстырады. Қатты дағдылар тек қана 15%-ын ғана құрап отыр сонда қарасақ. Яғни адам өмірінде жалпы тұлғаның қалыптасуда 15% жаңа hard skills, қалған 85% soft skills. Иә, солай болып тұр зерттеулерге сүйенсек. Меніңше бұған дейін, мысалы, 10 шақты жылдық шеңберінде айтатын болсақ, көп жағдайда soft skills, яғни жұмсақ икемді дағдылардың қажеттілігі онша біліне қойған жоқ. Соңғы жылдары Deloitte құсаған, болмаса McKinsey құсаған консалтинг компаниялардың, жаһандық корпорациялардың алға қойуымен, жалпы soft skills-тердің кез келген қоғамда қажет екенін, маңызы артық екені көп айтылып жүр, иә? Негізі меніңше қазіргі таңда индустриялар өзгеріп жатыр да. Бұрынғы зауыт фабрикалардың орнын қазір мүлдем басқа жаңағы компаниялар ауыстырып жатыр. IT компанияларда бәрібір hard skills қажет болғанмен, soft skills-тың да қажеттілігі туындап тұр деді. Мысалы 75% тұрғысынан шығатын болса, сонда қайсысы маңызды болуы мүмкін егер салыстырмалы түрде қоятын болсақ? Егер жаңағы қатты күштердің жаңағы кәсіпорынның өсіп өркендеуіндегі орны соншалықты ерекше емес дейтін болсақ, демек біз қазір 85%-дің өзі біздің қазір soft skills-ке ерекше мән беріп отқанымызды көрсетеді. Қаншалықты дұрыс дилемма, қаншалықты дұрыс пропорция? Былай деп ойлаймын, әр қоғамның, әр елдің даму контексті әртүрлі. Мысалы, дәл мысалы дамымаған елді алатын болсақ, ол жерде бірінші кезекте hard skills-тың болуы өзекті болады. Индустриалдық қоғамдарда айтып отырсың қазір. Сондықтан мысалы бір қаланы аяққа тұрғызу керек. Мысалы, бір ауылды мекен ешқандай инфрақұрылымы жоқ, жолы жоқ, суы жоқ, жылуы жоқ, бірақ сол жерге енді бірақ жердің астында бір несі бар, жер асты қойнаулары бар. Солардың бәрін игеріп экономикасын көтеру қажет. Бірінші кезекте ол жерде өте көп техникалық тұрғыдан еңбек қажет. Кәдімгі дененің, мидың несін, күшін талап ететін, дағдыларын талап ететін. Ал сол ел бір аяққа тұрғаннан кейін, құрылғаннан кейін қала болып, бағанағы тіршілік қимыл жасай бастағаннан кейін басқа тараптардан адамдар көбіне келіп, бағанағы сол қан жүгірте бастайды. Дәл сол сәттен бастап, сол елдің ары қарай жаңа сатыға шығуына қажетті болатын ол бағанағы жұмсақ дағдылар болады. Демек біз қайдамыз деп, біз қай жаңағы орында тұрмыз деген. Өйткені мысалы, осы мәселені soft skills мәселесін көтеріп отқан, мысалы, Deloitte жаңағы McKinsey секілді компаниялар, жаһандық корпорациялар былай қарағанда,
Олар әрине жаһандық көптеген компания дамыған мемлекеттер туралы айтып отыр. Сондықтан оларға, олар үшін осындай soft skills-тар қазір қажет. Бірақ Қазақстан қайсаты да, егер біз қазір өндірісті дамуға, индустриализация дәуірінде өмір сүріп жататын болсақ, бізге қайсы жаңағы дағды қажетірек? Бұл жерде былай алған дұрыс сияқты. Мысалы, бір өндіріс бар дейік, не болмаса бір мемлекет бар дейік. Мысалы, оның басында басқарушылары, олар көбінесе soft skills болу керек оларда. Басқару саласындағыларда. Управленческое звено найдет басшылықта. Басшылықтарда soft skills басым болу керек. Ал жұмысшыларда көбінесе hard skills болады. Мысалы, айтып отқандайыңыздай, мына төрт үлкенді айтып отырсыз ғой, жаңа Deloitte-тар, Big Four. Ол жерде мысалы аналитиктер бар, ол жерде жаңағы бухгалтерия жағын қарайтындар бар, аудиторлар бар. Олар да былай айтқан кезде ол нәрсені білмесе, анау есептемесе hard skills-тар. А басындағы адамдар келіссөз жүргізу, мемлекеттермен барып, кейбір министрлермен, министрліктермен, немесе компанияның басшыларымен келіссөз жүргізуде ол soft skills керек болады ол жерде. Сол үшін солай қарау керек сияқты, біреуінен біреуі былай болмайды деген нәрсе жоқ сияқты, менің ойымша. Сол үшін белгілі бір дәрежеде hard skills-та болу керек, белгілі бір дәрежеде soft skills-та болу керек. Одан кейін екінші мысалы айтайық, мысалы Гарвард университетіне түсетін болса, балаға екеуі де керек. Мысалы қараңыз, көбінесе олар қайсыған қарайды түсетін кезде. Эссе жаза ала ма, одан кейін бір қол өнері бар ма, спортпен айналыса ма. Одан кейін екінші, оның қандай жаңағы soft skills-тар бар. Сол жағын барлығын былай бір суретті толығымен көре алатындай сол барлығын қарайды. Сөйтіп барып, соған қарай қабылдайды. Менің ойымша барлығында белгілі бір дәрежеде жаңағы Нұрекенің айтқаны сияқты жаңағы 15% hard skills, 85% soft skills и және де өндіріс орындарында немесе жұмыс орындарында мемлекет салаларында басқарудағыларда мысалы қазіргі шығып жатқан кризистарда басшылар өте маңызды рөл атқарады, дұрыс па? Өйткені шешу керек мемлекет аралық мәселелерді. Сіздің пікіріңізге қарағанда soft skills, яғни икемді болмаса жұмсақ күштік жаңағы белгілі бір кәсіпорындарды басқаратын топ менеджмент деңгейіндегі қажет дүниелер. Жоқ, олай емес. Оны мен айтып отқан жоқпын. Мысалы 85% бен мынау 15%-ды ауыстырса да болады. Мысалы ойлаңыз, жұмысшылар арасында бір-бірімен жақсы қарым-қатынаста болу үшін оларға да soft skills керек. Ішкі коммуникация. Ішкі коммуникация. Группада жұмыс істеу үшін, не болмаса жаңа командная работа дейді ғой, мынау командада жұмыс істеу үшін топтық жұмыстарда да керек ол нелер, қабілеттер. Сол үшін сұрағыңызға жауап берсем болады ма? Дәл қазір өте жақсы сұрақ сұрадыңыз. Қазақстан қандай стратегия мұқтаж? Дәл қазір мысалы өзімізде елімізде 1,5 миллионға жуық мектеп жасындағы оқушы бар, сау мектепке баратын. Дәл солардың былай қазіргі жағдайын алатын болсақ, қандай білім беру керек деген? Қазір иә, қандай білім беру керек, қандай дағды, қандай скилларды қалыптастыру керек? Дәл қазір оларға мына оқу бағдарламасын өзін сараптап айтатын болсақ, оларға тек қана hard skills үйретіліп жатыр. Оның өзін үйретілу сапасына өте көп сұрақ туындайды. Ал мына soft skills-ы дамыту үшін бағдарламада ештеңе қарастырылмаған. Неге? Себебі soft skills ол кәдімгі партаның үстінде отырып кітап оқып дамымайды. Дамитын дүние емес. Soft skills-ты даму үшін бала бір-бірімен қарым-қатынас жасауға мүмкіншілік жаратылу керек. Мысалы, дамыған елдерді алатын болсақ, ең жақсы мысал Финляндия. Себебі олардың да бір ел халық саны 1-5 миллион, бізден 1-4 есе аз шығар. Дегенмен де Сингапур, Финляндия бізден алыс кеткен жоқ. Енді солардың білім жүйесі алыс, қатты дамыған. Оларда балалардың бойындағы soft skill даму үшін мектеп тұрғысынан қандай жағдайлар жасалған? Бірінші кезекте бала мектепте азанан кешке шейін оқиды. Біздегі 97%, 3,5 миллион баланың 97% олар мектепте азанан түске шейін ғана, немесе түстен кешке шейін ғана оқиды. Өйткені инфраструктура жетпейді. Міне, көрдіңіз ба? Енді бұл мектепте. Балалар біріншіден 2 ауысым мектепте оқиды. Содан кейін одан бөлек балалардың 2 ауысымда оқуға мәжбүр болғаннан кейін сабақ арасындағы үзіліс уақытын қарасаңыз 5-6 минут. Кейбір жерде 3 ауысым. Иә, оны санамаңды. Ал Финляндиядағы мектептерді біз өз көзімен барып зерттеп оралмен араласып жүрміз. Сабақ арасындағы үзіліс қанша минут? 15 минут. Неге? Себебі олар соның бәрін түсініп зерттеп енгізген. Балалар сабақта үстінде hard skills-ын дамытса, былай көбінесе миға, денеге арналған дағдылар болса, сабақ арасындағы коммуникация, қарым-қатынас орнату, тіл табысу,
түсіну, бағаны өзінің эмоциялық нелерін дамыту, эмоцияларын білдіру, ойнау арқылы бір нәрсені бөлісе алмай қалады, бір нәрсен соң бәрін ұстаздар не істейді? Бақылап отырып, қадағалап отырып, керек жерінде коррекция жасап үйретіп, 12 жыл бойы олар мектептен солай не кәдімгідей үлкен өмірге дайын болып шығады. Ал біздің жағдайға келетін болсақ, өкінішке орай осы hard skills пен soft skills бірдей жақсы дамуға мүмкіндік жасаған мектептердің саны өте аз. Ал біздің елдің экономикалық дамуына қарайтын болсақ, бізде ондай үлкен таңдау жоқ. Бізге екеуі де керек болып тұр шыны керек. Себебі экономиканы дамытамыз десек, бағанағы басқа сыртқы елдерден тәуелділік азайтамыз десек, онда экономиканы ненің негізінде дамытамыз? Бірінші кезекте бағанағы жерасты қойнауларын дұрыс игеру, экспорттау. Ол бірінші кезекте hard skills талап етеді. Ал олардың бәрін экспорттау үшін ішіндегі компанияның дұрыс бағанағы корпоратив мәдениеті, жұмыстар арасындағы эффективность дейді, жоғарылату үшін, тиімділігін жоғарылату үшін HR бағанағыдай, адам мен адам тіл қарым-қатынас деген сияқты нәрсен бәрін қолға алу керек. Сондықтан бізге негізі бізді тыңдап отқан кісілер болса, екеуі де маңызды деп айтар едік та, екеуіне де инвестиция да құйу керек, назар да бөлу керек. Жалпы осы бағытта жұмыс жасау қажет деп ойлар едім. Жалпы енді барлығыңызды шетел көрген азаматсыздар, байқайсыздар ғой, америкалық жалпы британиялық болсын, еуропалық университеттерде мысалы қарапайым мысал public speaking, тіл оқуға барған мысалы қазақстандық азамат, ол тек қана жазып үйренбейді, жаңағы эссе жазып, сонымен қатар оның жаңағыдай public speaking деген сабақ болады. Яғни мұғалім оны шығарып публиканың алдында, әлеуметтің алдында сөйлеуді үйретеді да. Мысалы бізде енді өңірлерде оқыған, Қазақстанда өзімізде оқыдық мектепте, бізде тек қана сол жаңағы бір фокус болды, информатика сабағы, оған пейнтті ашып сурет сала білу деген сияқты, ары кетсе C++ деген сияқты бағдарламалар. Сондықтан бізде Қазақстанда қайсы баланс болу керек па, болмау керек па деген сұраққа мен ойымша егер әлеуметтану тұрғысынан қарайтын болсақ, бұл жерде Қазақстанда бізде аумақтық ерекшеліктер бар, спецификалар бар да. Мысалы, мен қателесуім де мүмкін, бірақ нақты HR процедуралар, адамның икемді, жұмсақ және қатты дағдыларын, скиллдарын өлшейтін процедуралар, яғни зерттеу HR процедура тек мына үлкен қалаларда сақталады жұмысқа қабылдау барысында. Өңірлерде бізде көбіне адамды жұмысқа алу барысында бұл жерде нетворкинг мәселесі ойнайды, яғни тамыр таныстық, коммуникация ғой енді бұл. Сондықтан мен ойымша еліміздің басым өңірлерінде, басым бөлігінде бізде жұмсақтағы, яғни коммуникация, нетворкинг сияқты нәрселер көп рөл атқарады. Ал мынау Астана, Алматы сияқты қалаларда бізде енді еңбек нарығы өте үлкен, сосын бәсекеге қабілетті орта, бұл жерде үлкен конкуренция бар. Сондықтан да бұл жерде компаниялар болсын, ұлттық компаниялар болсын, шетелдік компаниялар жергілікті жаңа еңбек күшін жұмысқа алар кезде бұл мәселеге өте тиянақты қарайды деп ойлаймын. Мысалы енді қаншама адамдармен де қарым қатынаста болып жүрік, қазір көп мән беретін болған эмоциялық интеллектке, адамға сұрақ қою арқылы HR-лар оны бағалай алады. Әрине біз жұмсақ қабілет дамып жатыр деп біз қатты дағдының рөлінде сырып тастай алмаймыз. Себебі кодтау болсын, жаңа машин лернинг сияқты мамандықтарға біз айдаладан әкеп бір жазушын қойып қоя алмаймыз деген сияқты. Түсінікті. Менің қазіргі әзірге түсінуім бойынша бізде отандық мектептерде көбінесе hard skills, яғни қатты, соны баулиды, қатты дағдыларға баулиды. Одан кейінгі кезең университеттер жұмысқа қабылдайды, яғни егер кәсіпорындардың деңгейіне келетін болсақ, үшінші сатыға жоғарғы білім алғаннан кейін. Бұл жерде soft skills-ті пайдаланудың алғышарттары бар. Бірақ анау айтқандай, коммуникация саласы, HR саласында жоғары деңгейде жүзеге асырылып жатыр деп айтуға әлі де ерте секілді. Өйткені кейбір жаңағы компаниялардың HR қызметі, олардың жұмыс берушілерге қойған сұрақтары, болмаса әртүрлі психологиялық дүниелер болады ғой, soft skills-терді анықтауға айқындалуы, оның өзі жоғары деңгей деп айта алмаймыз. Мысалы жер мен көктей салыстырып қарайтын болсақ, қалай ойлайсыз, мектептерде soft skills-терді үйрету қаншалықты маңызды? Жаңа Нұрмұхамед Финляндияның кейсіне тоқталды, иә. Бізде қазір жаңа цифровой дәуірде өмір сүріп жатырық. Цифровой өмір сүруде
жаханда өмір сүрудің албыралық шарты ол коммуникация. Желілік коммуникацияны игеру, медиа сауаттылық оның өзі де бір жаңа жұмсақ дағдылардың ішіне кіреді. Біз осындай тек қана қатты дағдымен қаруланған жас ұрпақты тәрбиелеу арқылы ертеңгі күні олардың сынып кетуіне, оларды қаншалықты дайындап жатырық жаңа өмірдің реалилеріне? Мектепте керек пе жұмсақ күштер, жұмсақ дағдылар? Мектеп балаларына әлде ерте ме біздің қоғамымыз үшін? Әрине керек деп ойлаймын, өйткені бәрімізге белгілі, қазір ақпараттық технологияларда алпауыт компания бар, Google өзінің жаңа жұмысшылар арасындағы жүргізген зерттеуінде ол компанияда сол қорытындыға келеді, өйткені софт дағдылар, икемді дағдылардың маңызды екендігін сол проценттік негізде 85-15% негізге алып келеді. Содан кейін Google қазір кеңселерін қарайтын болсаңыздар, ол жерде жаңағындай демалатын орындар көп, уақытты тиімді пайдалану, жаңағындай ойын сауық жасап қойған теннис ойнау, соның барлығы ол жаңағы икемді дағдыларды дамытуға өзіндік септігін тигізеді. Мен жаңағы жоғарыда атап өткендей икемді және қатты дағдылардың балансына келетін болсақ, меніңше ол жерде ол қоғам және мемлекеттің өзі де тікелей байланысты сияқты, өйткені бізде батыстық дамыған өркениетті қоғамдарда қазіргі таңда қатты дағдыларды ол жасанды интеллект және де жоғарғы технологияны алмастырып жатыр. Яғни қатты дағдыларды игеру оңай, онлайн түрде қазір көптеген тренингтер бар. Сонымен қатар оларды жаңағы жасанды интеллект, робот алмастырып жатыр да, кейіннен софт жаңағы икемді дағдыларға сұраныс арта бастады. Ал бізге тікелей келетін болсақ, меніңше мен өзім жеке тәжірибемнен алып өтетін болсам, менде өңірлерде білім алғам, бізде тек қана сол қатты дағдыларды игердік, икемді дағдыларға мүлдем бізде көңіл бөлінген жоқ деуге болады. Болашақта өте маңызды, өйткені сұраныс артып келе жатыр. Жаңағыда жоғарыда өздеріңіз айтып өткендей, Google-дың, Дейли Карнеги орталығының жүргізген зерттеулері барлығы осыны айтып отыр. Сонымен қатар жаңа сөзіңізді айтып қалдыңыз, медиа сауаттылық. Медиа сауаттылық та бұл да өте жақсы сұраныс өзекті дағдылар деп атап өтеретінін. Өйткені қазіргі заманда, мысалы пандемия көрсетті, бізде фейктік ақпарат өте көп. Сол ақпараттармен дұрыс жұмыс жасай алатын мамандар, мне кажется, келешекте сұранысқа ие болады деп ойлаймын. Бұл жерде жаңағы сұрағыңызға жауап беріп өтейін. Енді біз жанұямызбен бірге Бостон қаласында тұрдық қой. Кембридж қаласында Гарвард пен MIT бар. Тура сол екі ортада Кеннеди Лонгфеллоу дейтін бастауыш сыныбында менің қызым оқыды, бірінші сынып. Енді сол жердегі бір мысалды келтіріп өтейін. Бірінші күн сабаққа барған кезде қызым жылап отырды. Кәдімгідей қатты айқайлап жылап отырды. Енді не істеймін енді, әкелік жүрек анау елжіреп мен алып кетемін дедім қызымды. Сөйтіп едім, мұғалім, үш мұғалім бар екен бір сыныпта. Екеуі ішінде жүреді, біреуі не, иммигрант. Ішінде қалай болса да бір иммигрант қояды екен, сыртында бір мұғалім отырады. Қазір оның себебін айтам. Енді сөйтіп кіріп жаңа мұғалім шықты да айтты, бұндай болады. Сіз балаңызды қалдырып кеттіңіз, өзіміз көндіріп аламыз деді. Жоқ, мен қалдырмаймын дедім, алып кеттім. Онда мен сізге хабарласам деді. Түстен кейін маған хабарласып тұр телефоныма. Айтады, ертең 15 минут бір ерте келе аласыздар ма дейді. Біз психологпен сөйлестік дейді, директормен сөйлестік дейді. Өзіміздің арамызда ақылдастық дейді. Сіз 15 минут ерте келіңізші деді. Жақсы дедік. Ертеңіне 15 минут кешігіп барамыз ғой. 15 минут кешігіп барсақ, балалармен андай плакат ұстап алған, ойыншықтары бар. Келді да қызымды бүйтіп құшақтап, бәрі құшақтап та алды да кетті. Енді қараңыз, бұл жерде бастауыш сыныпта Кембридж қаласы мен Ньютон қаласы ақштағы бүкіл білімді андай тест жасайтын қалалар болып саналады екен. Білім ең жаңа нәрсе келсе, сол жерде тест жасайды. Енді қызым сенбі күні тұрады да, таңертең сағат 7-де тұрып сабаққа барамын дейді. Қызым бүгін сабақ жоқ. Ой, дейді. Енді бұл бір, екі, ол жақта мынандай бөлінушілік жоқ. Бөлінушілік қандай бөлінушілік жоқ? Мысалы, двоечник, троечник деген нәрсе жоқ ол жақта. Не дейді? Мысалы, деңгейі, математикалық деңгейі төмен, орташа, жоғары деп бөлінеді. Әрқайсына өзінің деңгейінде тест дайындап беріледі.
Одан кейін ана сырттағы отыратын мұғалім дедік қой. А мұғалімдерде арасында бір тақырыпты білмей жатса бала, о баланы жайлап шығарып жібереді сыртқа. Ол ана мұғалім тура сол жаңағы жасалмай жатқан нәрсесін барып үйретіп, сөйтіп кіргізіп жібереді. Ана достарының қасында оның дәрежесі түспес үшін. Сонда өзінде сенімділігі. Үй жұмысы деген мүлдем жоқ. Үй жұмысын айтайын. Бізде Бостонда мынаны үйрендік. Жанұя күні дегенді біз сол жақта үйрендік. Ол қалай? Мысалы, үй жұмысы былай болады. Аптаның ішінде бір күн әкеңмен, бір күн анаңмен, және де бір күн жанұяңмен, барлығымен. Барлығымен активитиға барасың, бір іс-шараға бару керек. Ол іс-шараны да, мысалы, Кембридж қаласының бүкіл іс-шараларын бізге жібереді. Міне, мынау мен әкеңмен бара аласың, мынау мен шешеңмен бара аласың, мынау өздерің бара аласыңдар деп. Қараймыз, барлығы тегін. И күшті. Мысалы, полицейскийлер тұрады, анау тұрады, мынау тұрады, барлығын. Біз барамыз. Ал ендігі нәрсе, одан кейінгі үй жұмысы мынау. Сол өткізген демалысы туралы жазып беру. Одан кейін, анау жаңағы айтты ғой, сындарлы ой не деп ше, критика. Сол ойлау, мысалы, сол нәрсені үлкейтеді. Бастауыш сыныбында ешқандай баланы не қылмайды. Ал біз Қазақстанға келдік. Қазақстанға келген соң қызым мектептен суи бастады. Үй жұмысы, үй жұмысы кешке бізде ұрыс бола бастады. Иә, анасы келеді, былай дейді, былай дейді, қыз былай, анасы былай айтқан кезде мектепте бір қинайды, үйде бір қинайды. Сонымен біз бағаға мүлде қарамайтын болдық. Мысалы, несіне бар, анауына барып өзіміз бөлісіп алдық. Бірақ дегенмен бізде ақылы мектеп, біздің интернешнл деп жаңа международный мектеп дегеннің өзінде сондай қиыншылықтар бар. Жаңа Нұреке күшті айтты негізі, өте сондай қатты жаңағы айтқанымыздай дағдыға көп көңіл бөледі. Демек шет мемлекеттерде жаңағы сіз барып келіп отырған мемлекетте, мысалы Америка Құрама Штаттары айтып отырғаныңыз, мектептің өзі балалардың бойында жұмсақ дағдылардың қалыптасуына негіз жасайды және оған көмектеседі. Қажет инфраструктураны өзі дайындап береді. Яғни активитилерге жібереді деп отырсыз. Бұл мектеп, мемлекеттік мектеп тегін оқылады. Одан кейін біз кешігіп бардық, қай мектепке жіберді, сол мектепке бардық. Былай айтқан кезде рейтингі төмен мектептің өзі осындай. Баланы кітап оқуға, одан кейін балалармен араласуға, ана қабылдауға, былай айтқан кезде инклюзив дейді ғой, ана былай бәрін баурауды, бәрін үйретті да былай айтқан кезде. Осы жерде қосып кетсе бола ма? Біз бағанағыдай маңыздылық туралы сөйлестік, түсіндік. Енді біз келесі сұраққа өтіп кеткен сияқтымыз. Қалай енді дамытамыз деген сіз сұраққа жауап беріп жатсыз да негізі. Мына жұмсақ дағдыны маңызды екенін түсіндік. Енді қалай дамытып жатыр деген мысал келтіріп жатсыз да, өте керемет. Өзіңіздің балаларыңыз оқыған мектептен. Ал біздің контекстке келетін болсақ, бізде неге дамымай жатыр, не кедергі жұмсақ дағды және не өзгертуіміз керек деген бір сұраққа жауап бергім келіп кетті. Ол біріншіден, мынау біздің мектептердегі көп дүние hard skills-ті дамытуға негізделген. Бүкіл заңнамалар ол hard skills-ті дамытуға реттейтін министрліктің бұйрықтары бар. Дәл сол сияқты, мысалы, министрліктің 125-ші бұйрығы бар. Ол бұйрық алып жатқан білім дағдыларды бағалауды реттейтін бұйрық. Дәл сол бұйрықтың негізінде сен жекеменшік мектепсің бе, мемлекеттік мектепсің бе, сол жақта жазылғандай бағалау керексің балаларды. Енді біздің мектептен келетін болса, результативностьтің көрсеткіші былай қарағанда. Әрине, бәрін санға алып келіп, сол нәтижеге байлайды. Сондықтан балалар бағана жұмсақ дағдылардың бағанағыдай кедергі келтіретін, дамыны келтірген бірде бір фактор ол баланы өлшеу, сосын салыстыру. Бірақ ол hard skills-тің дамуына алып келіп көмектеседі негізі. Сондықтан біз сол жерден баланс табу керекпіз да. Ол шетелдік мемлекеттерде даму мүлдем жоқ емес. Ол бар, бірақ бала сәл есейгеннен кейін, санасы кіргеннен кейін, мынау 7-ші сыныптан бастап былай қарай, оларды есеппен өлшеп, мысалы, сен мынандай баға алдың, мынандай дамдың дегенде тікелей өзіне айта бастайды. Ал бізде 1-ші сыныптың ортасынан бастап баланың несіне, бағаның күнделігіне бүгін 5, бүгін 4, бүгін 3, 2 деген сияқты бағаларды қояды да жібереді. Біздің қоғам көбінесе перфекционистерді дайындауға, баланы перфекционист етуге, барлық бойына қарт күштерді үйіп төгіп жинауға. Дұрыс айтасыз, айналып келгенде перфекционист деген нәтиже ғой. Нәтижесі жоғары, қандай нәтиже? Хард скилдары жоғары азаматтарды дайындауға негізделген бір қоғам болып келеді. Ол неден келеді? Сол баяғы индустриализациядан келеді да. Бізге сонша hard skill-ды адамдар қажет болды. Дәл қазір біз көріп отырмыз, заман басқа, балалар басқа, көпсі көріп жатыр. Бағанағыда барлығы эмоционалдық интеллекттің дұрыс қарым-қатынасқа мұқтаж. Ол үшін қарапайым ғана нәрсе керек. Мектептерге бағанағы біріншіден
мемлекет тарапынан жауапкершілікті түсініп, бағанағы бұйрықтарға өзгеріс енгізу керек. Таңдау мүмкіншілігін беру керек. Екіншіден ата-аналарға да түсіндірме жұмыстан жүргізу керек. Айналайын ата-аналар балаларынан баға сұрамаңдар. Баға керек емес, мектеп жұмысын жасайды, дамытуға прогресс дейді ғой, соны жасауға тырысады. Бірақ оны мектеп өзінің тарапынан жазбаша баға болсын, басқасы болсын қойып сендерге ғана көрсетсін, ата-анаға ғана. Sen eşkanday da bir jolmen balağa, senin ana jurttıñ balası mınanday bolıp, mınanday salıstırıp, ona bağına itermelemeu kerek eken tüsündürü kerek ata-analarga. Al sal esegenden keyin, 7-nji sınıftan bastap, sanası kirgenden keyin balağa aytuğa bolat arine. Endi bağına disiplinasın, tärtibin küşeytu maksatında, sen bulay oqıdın, bulay oqımadın, osın küşeytu kerek degen siyaqtı. Mine sonday karapayım närseni ğana biz kolğa alsaq, onda jumsaq dağdılarımız küşeyedi. Ол бірінші мәселе, екінші мәселе ол жалпы мына қарым-қатынас. Мектептердің ішіндегі адам мен адам қарым-қатынасы. Мысалы, мектептің басшылығының өзі ұстаздарына сондай немен қарай бастаса, салыстырмай бір-бірімен. Бізде барлығы салысуға кеп тірелгенде, айлығын көбеюі бір уровень жеңу керексің, бір тестті тапсыру керексің, сосын барып бір дипломың болу керек деген сияқты. Айлығың сол кезде көбейеді. Оның бәрі айналып келеді де, бәрін бір рейтингке әкеп тіреледі. Сіздің айтқыңыз келіп отырғаны, әр қоғамда адамға адам есебінде қарау факторы. Робқа қарау. Адамға адам мен адамды салыстыру емес, әр адамға жеке индивидуал, жеке тұлға есебінде қарау. Сол жаңағы, егер мектептердің масштабында алып қарайтын болсақ, басшылықтың тарапынан мұғалімдерге деген көзқарас, немесе мұғалімдердің тарапынан оқушыларға деген көзқараста теңдік принциптерінің сақталуы, алламаушылық және адамды құндылық деп тану мәселелері. Біреулер айтуы мүмкін ғой, жарайды, адаммен әрқайсысын жеке тұлға деп қарасақ, онда жұмысты кім жасайды деуі мүмкін. Солай ғой. Иә. Бірақ оған қайтадан сол дамыған елдер жауап беріп отыр да, олар мысалы ұстаздарды, Финляндия мен Сингапур, мектепке мұғалім келіп жұмыс істеп жатқаннан кейін қудалап, тексеріп, ақшасын азайтып, көбейтіп мотивация жасамайды. Олар анау мектепті бітіріп жатқан кезде ең мықты түлектерге ұстаздықтың несін, мамандығын дәріптейді. Сосын мемлекет тарапынан ұстаздарға ең жақсы жағдай жасалады. Сосын да педагогикалық ұстаздар дайындайтын оқу орындарына ең мықты мамандар жұмыс жасайды. Осының бәрін жасайды да, конкурс болады үлкен, бір орынға 20 адам. Сол 20 адам ішінен біреуін ғана іріктейді, соған грант береді, тегін оқытады, $3000 айлық береді, стипендия. Сосын барып оқытады, бірақ шартқа, үш тарапты шартқа қол қояды. Осы сен оқып бітіргеннен кейін мемлекет сені қайда ротация ретінде жібереді, 3 жыл сол жақта қызметін атқарасың дейді. Сондықтан ана мектепке барған кезде директоры оны қудалап, қадағалап, мотивация беріп жасамайды. Әуел бастан сондай саналы, былай осознанно дейді ғой, әр салаға осознанно саналы тұрғыда келетін мамандарды жетілдіреді. Бұл жерде мен бір нәрсе қосып өтейін. Енді біз енді айту оңай ғой, әрине былай істеу керек деген бір мысал бар ғой. Бір бөлмеге зертхана жүргізеді, бір бөлмеге маймылдарды қойып қояды ғой, 5 маймылды қойып қояды да, үстіне банан қойып қояды. Сөйтеді да, анау маймыл анау бананға шыға берген кезде суық суды шаш береді, шыңғырып қашады да. Сөйтеді да, біртіндеп шығара береді, ешкім бармай қояды да. Келген маймылдар, жаңадан келген анау суық суды көрмеген, анау бара жатқан кезде бәрі тартады да, оны шығартқызбайды да. Өйткені үшін суық су шашырамасын дейді. Тура сол сияқты бізде белгілі бір нәрселер қатып қалған. Өйткені жазаланады адамдар. Иә, жазаланады. Одан кейін жаңағы айтқанымыз сияқты белгілі бір поколение дейді, ұрпақ өту керек шығар, иә? Соны не қылу үшін, дәлдеу үшін. Өмір өтіп кетеді енді, бірақтан былай ғой, кеше де айтып отырық, мысалы, бір нәрсені жаңсыз енді министрліктегі нәрсе деп отырсыз ғой. Ол жерде бастан шырып жатса, оны астынан тазалау керек та. И сол үшін бұл жерде мемлекет, әрине мен қосыламын, мемлекеттің қолы кіру керек бұл жерде. Кірмесе ол іс жүрмейді. Пропагандасы болсын, несі болсын, барлығы кіру керек. Кішкентай қадамнан бастау керек. Мемлекет хотя бы жекеменшік мектептерге рұқсат берсе, сендер өздерің біліңдер, істеңдер деп еркіндік. Соқта апробация болып, бағанағы бағалауы да, басқасы да бәрі реттелгеннен кейін. Сіздің еркіндік бермей ма? Жоқ, бәрі бірдей. Стандарт бойынша. Стандарт бойынша бәрі жұмыс жасайды. Тақырыпқа қайтсақ. Енді мектептердің деңгейінен жоғары оқу орындарының деңгейіне өтейікші. Осы жердегі отырған жігіттердің барлығының магистрлік дәрежесі бар, ең кемі, иә? Көпшілігіңіз шет мемлекеттерде оқығансыздар. Әлемнің алдыңғы қатарлы мемлекеттерінде бір-бір жаңағы мықты мамандық иелері болып қайттыңыздар.
Әрине, сіздер де сол hard skills-тер деген пайтыңыздар, е? Бір шамаларыңыз, барлықтарыңыз басқару саласында тағысын және қосымша soft skills-тар дегендіңіз. Soft skills қайсыңызда қандай soft skills-тің дағдысы бар және қай елде қандай soft skills-ке ерекше мән беріледі? Мысалы, мен білуімше, Америка Құрама Штаттарында көбінесе коммуникациялық дағдылар үйретіледі және эмоционалды интеллект оқытылады, е? Қандай ой қосар едіңіз? Мысалы, мен жоғары оқу орындарының деңгейіндегі Қазақстандық емес қой, енді бізде Қазақстанда жоқ стандартты бағдарламамен. Өзім мысалым, бұл Британияда, Манчестер университетінде, жалпы Ақшта болсын, бұл барлық жаңа батыс университеттеріне тән нәрсе деп ойлаймын. Маған ұнағаны топпен жұмыс жасау. Яғни тілдік курсы болсын, академиялық оқу болсын, магистратурада. Мысалы, саған assignment жаңа бір тапсырма береді де, ары қарай сені топқа бөледі, презентация жасау. Ақшта бұл нәрсе қатты тараған. 4-5 адамға бөліп профессор сабақта. Кейін осы тақырып бойынша өздерін project, жаңа проекттерін дайындаңдар деп. Сонда мен ойымша жаңа community дейді, қауымдастықтың арасына кіріп, жалпы коммуникацияны дамыту тұрғысында батыс университеттерінде бұл мәселеде өте алдың қатарлы деп ойлаймын. Яғни қалың бұқараның арасына жіберіп байланысқа түс. Иә. Иә. Сосын мынандай қызықты тақырыптар болады. Жалпы түрлі өзіңнің мәдениетіңнен бөлек сенің мәдениетіңе жатпайтын жаңа субмәдениет өкілдерімен сөйлесуді үйрету деген сияқты. Мысалы, бір тапсырма береді. Кез келген діни мекемені таңдайсыңдар да, сонда барып 2 ай көлемінде апта сайын барып бақылау жүргізесіңдер дейді. Оның астарында жатқан психология қандай? Басқа мәдениет өкілдерімен сөйлесіп үйрену дағдысын қалыптастыру. Мысалы, мен өзім қызық болсын деп өзімнің тапсырмамды күрделендірдім сәл. Мормон қауымдастығын тауып алдым да, жаңағыдай Америкада пайда болған дін, мормон өкілдерімен сөйлестім. Оларда иеговаларға қарағанда жабық қауымдастық емес, дегенмен де жаңа саған күмәнмен қарайды да, шеттен келген адам болсын. Сондықтан да олармен тіл табыса білу, олар мысалы ағылшын тілі бойынша курстар ұсынады деген сияқты. Сен өзіңнің мақсатыңды дәлдей білу керек деген сияқты. Астанада да бар бізде, айтпақшы. Сол сияқты сені сыртқа жіберіп, дәстүрлі емес қауымдармен, ашшылықтармен жаңа minorities дейді, солармен сөйлесе білу дағдысын қалыптастыру. Яғни коммуникациялық белгілі бір дағдылар. Иә, бізде ондай тапсырмалар болмады. Бізде мойындау керек, енді сын емес, бірақ Қазақстанда жоғары оқу орнында оқыған кезде тек қана сол теория. Практикаң жоқ. Иә. Иә, мен де 2018 жылы Америка Құрама Штаттарына практикамен барған кезде, бір айлық шеңберінде, сол кезде мені бірінші кезекте таңғалдырған нәрсе ол біз жаңа гуманитарлық мамандық өкілдерімен де жолықтық, сосын жаратылыстану мамандық өкілдерімен де жолықтық. Кез келген маман иесін алып қарасаңыздар, барлығы жақсы сөйлей біледі. Мен сол жағынан өте қатты таңғалдырды. Мен кейіннен сұрадым, бұл кісілердің барлығы қайтып жақсы сөйлейді бұл. Бізде ол кез келген мамандық, ойын жақсы жеткізеді, ашық сөйлейді. Біз тіпті бір полицейлермен де кездестік, ол кісілердің өзі полицейлердің паблик спикингі бөлек. Өте жоғары деңгейде. Кейіннен мен сұрағанда ол жаңағы мектепте ораторлық искусствоға үйретеді дейді. Соның өзі де жаңағы біздегі икемді дағдыларды дамытуға бір үлкен үлесін қосатын еді, егер де бізде мектептік бағдарламаларға сондай пән негізінде орнатса. Сол мәселелер қатты жолға қойылған. Менің пікірімше жұмсақ skills-тер, яғни біз айтып отқан жұмсақ дағдылар мектепте бар, оның негізі қалан, бірақ өте қарапайым деңгейде. Мысалы, public speaking-ді айтатын болсақ, халықтың алдына шығып сөйлеудің қарапайым негіздері мектепте үйретіледі. Тіпті біздер қазір зерттеулерді жоғары оқу орындарының деңгейінде, тіпті жаңағы бакалаврдың деңгейінде емес, магистрлардың деңгейінде өтеміз ғой зерттеу жұмыстарын. Зерттеу жұмыстарының негізі мектепте қаланады. Ал бізде мектепте research деген пән, яғни зерттеу жүргізу деген пән мүлдем атымен былай қарағанда жоқ. Көп дүние қарапайымнан, ұсақтан, кішігірім дүниеден басталып, жаңағы soft skills-та жаңағы сатылап өсетін секілді бакалавр деңгейінде, магистр деңгейінде және докторлық деңгейде. Мысалы, сайботс коммуникациялық дағдыларды қалыптастыруға үйренім халықтың әртүрлі буынымен, ешкімді жаңағы алаламай, ешкімді бөлшектемей, ешкімнің кеудесінен теппей, сен ашшылықсың, болмаса сен көпшіліктің өкілін демей, елдің бәрін теңдей көру.
қазақтың атасының баласының барлығын тең көру керек деген сияқты ғой. Сіздің айтып отырғаныңыз халықтың алдына шығып, емін-еркін сөйлей білу. Кез келген мамандық иесі, тіпті ол техникалық мамандық иесі болсын, public speaking-ті, яғни халықтың алдында шығып сөйлеу дағдыларын игерген. Бізде жаңағы саясаткерлердің өздерінде халықтың алдына шығып сөйлеу дағдылары жетіспей жатыр. Сіз қай аспектіні қосар едіңіз? Мен былай қосар едім. Бізде енді Қазақстанда көбінесе инклюзивистік жағдай өте жақсы. Бір жағынан өйткені бізде көп ұлт өмір сүрген үшін орыстар мен де әзербайжандар мен де күрттер мен де тұрып жатырмыз ғой, өзбектер бар, қырғыздар. Біз қабылдай білеміз. Ол жағымыз күшті енді. А бізде бір мәселе бар, сіз айтып өттіңіз ғой, топтық мәселе, мына командамен жұмыс істеу өте төмен дәрежеде. Өйткені біздің спорттарға қарасаңыздар да, командамен ойналатын немесе жарыстарға баратын командалардың өте әлсіз біздікілер. Көрсеткіштер төмен. Көрсеткіштер өте төмен бірден. Білмеймін, байқағандарыңыз бар ма, жоқ па, бірақ шетелге барсаңыздар да, мен өзім байқадым. Қазақтар көбінесе бөлініп жүреді, жеке дара өздері жүреді. Бөлек жүреді да. Өздері, ал жеке, мысалы, бокста жеке мынандай спорт түрлерін қараңыз, ол жақтарда мықты. Мықты. Сол үшін бізде осы топтық мәселені дамыту керек. Өйткені мынау ғой, бізде Қазақстанда жаңағы айтып өткендей бір нәтижеге деген соң ел не дейді екен деп жасаған үшін біз не істейміз? Көп десе өзімізге қарай комплекстер, былай айтқан кезде жүктерді алып аламыз. Соның барлығымен бірге жүреміз ғой. Бұл өте ауыр да. Сол үшін өзіміз шешуге тырысамыз, өзіміз топтық жұмыс деген бізде дамымаған. Осы топтық жұмыстарды дамытатын болсақ, университеттерде әсіресе мен айтып отқаным, өйткені бірінші семестрде ең бірінші сабақ басталмай тұрып үйреткен нәрсе топтық жұмыс болды бізде университетте. Топтық жұмыс көшбасшылық туралы айта алар ма едіңіз? Көшбасшылық. Оқыған университеттің не мысалында ма? Меніңше шетелдік жоғары оқу орындарының көпшілігінде жаңағы жұмсақ икемді дағдының бір бөлшегі сол көшбасшылық. Енді көшбасшылықты бірінші кезекте бағанағыдай мен жауапкершілікті алу көпшіліктен көрі көбірек жауапкершілік алу деп түсінемін және сол жауапкершілікті жүзеге асыру. Ол бағанағыдай нәтижеге жауапкершілік болсын, қабылданатын шешімге жауапкершілік болсын, бірақ жалпы мынау көпшілікке пайдасы бар жауапкершіліктерді алу деп түсіндіреміз. Және де біздің оқыған Кембридж университетінде ол профессорлар тарапынан күшті байқалатын. Олардың онандай маған ұнаған тұсы, бір мысал келтірейін, қарапайымдылығында. Бірінші кезекте бізде университетте әр студенттің өзінің менторы болатын, профессор тарапынан. Олар мен апта сайын бір рет мен өзім ментормен кездесетін. Кездескен кезде неформальный, бейресми осындай қарым-қатынастар, шай ішіп, кофе ішіп, бағанағыдай өздерінің лаунж зоналары бар, профессорларға арналған. Сол жерге шақырады, сол жерге өзінің карточкасымен кіреді, сол жерден тегін кофе шайын алып, ана неге жайғасып, орындықтарына отырып әңгімелесеміз, танысамыз. Анау тауға баратынын айтады, мен мынаны айтамын, танысу болады. Сондай қарым-қатынастар бар. Содан кейін нақты іс-әрекетпен үлгі көрсетеді. Бір сондай отырыста ментормен отырсам, Элейн Вилсон деген, басқа бір профессор келіп тұр да, мен профессорым оған мақтайды, о, сенің көйлегің қандай әдемі дейді. Сол кезде ана айтады, мен кеше барахолкадан ағам, оны 40 фунтқа дейді да. Сол кезде ойлаңызшы, мысалы, ол профессор бағанағыдай Луис Виттон анамнау деген нәрсенің бәрін ала алады, бірақ соншалықты көшбасшылықты осындай қарапайым мысалдармен еш қысылмай көрсетеді. Неге? Шынында да себебі оларды ешкім мектеп қабырғасынан бастап бағаламаған. Оларға тек қана өзінің бағасы маңызды, және де эксперттік даму қанша прогресс жасады, соны нақты айтып бере алатын адамдардың бағасы маңызды болып тұрады. Ал бізде шынында да біріншіден бір-бірімізбен жарыстырамыз 4-пен 5-пен. Орта GPA-мен немен сосын барып топтық бір командалық бір баға деген жоқ та бізде. Бәрі жекеге нестелінген, сондықтан біз осындай соңғы уақытта индивидуалистік ұрпақ өсіріп жатырмыз ба деп уайымдаймын. Сондықтан осындай мысал келтіруге болады. Және де одан бөлек бізде soft skills-ті дамытуға арналған көп іс-шаралар болатын. Мектеп, университеттің өзінің қабырғасында өтетін, бейресми сыртында өтетін, мысалы апта сайын бізде бейсенбі күндері бағанағыдай formal dinner деген болатын. Ол жерге біз ана мантияларымыз киіп алып барамыз да, сол жерде басқа университеттің, басқа колледждің студенттерімен
танысамыз. Бир кештин өзүнө бир 4-5 адам менен жаңа network жасайсың. Networking өзү soft skills. Network жасайсың, я. Және де группанын өзүндө өзүм окуган мамандыгымда 40 элдин өкүлү бар тогу. Әрине олар ар кайсы менен танысып өтүп кеткенше баганагы глобалисттик баганагыдай жан-жакты ойга, пикирге ээ боласың. Сондуктан осындай шарттар әрине алып келип Қазақстанның университет жасай салу оңай болмас, бірақ сол бағытта жұмыс жасасақ жақсы болады деп ойлаймын. Көшбасшылықты сіз белгілі бір құндылықтар тұрғысынан танисыз. Солай ма? Мысалы, біздің жалпы қоғамдағы көшбасшыларды тану критерийлеріміздің өзі кішкене бір жақты болып көрінеді. Өйткені біз көшбасшы кім дегенде қызметте отырған адам көзімізге елестейтін секілді. Бірақ қоғамдағы көшбасшы ол өз алға түсетін емес, алдына адам түсіретін адамдар секілді. Яғни жол көрсетіп беретін, өзінің соңынан ертуі мүмкін, я жоқ әлде жаңа буынды алдына салып, соларға жол көрсетеді. Бізде ауысып кеткен. Жерде құндылықтар ауысып кеткен. Жаңағы көйлектің мысалында, мысалы, киімнің мысалында сіздің айтқыңыз келіп, дәл осындай мысал менде де болған. Вашингтон университеті шығып келіп, қызыл көйлекті қыз келе жатырған алдымда. Көйлегіңіз әдемі екен дегенде, мен бұны Goodwill-ден сатып алдым деп. Goodwill-ден сатып алғаннан кейін мен бұл көйлектің құнының $5 екенін білемін. Неге секонд-хенд магазиннен сатып алған көйлегін маған мақтан етті деген сұрақ болды да. Кейіннен барып түсіндім. Ол Goodwill деген магазин инклюзивті қоғам құру мақсатында қоғамдағы мүгедек жандарға, тағысын тағы қоғамнан шектетілген жандарға өзінің табысының пәленбай процентін, яғни мөлшерін аударатын магазин, яғни қоғам алдындағы өзінің жауапкершілігін түсінетін. Сонымен мақтанып тұр, иә? Сонымен мақтанып, оның маған айтқысы келгені, мен қоғам үшін, жаңағы қоғамның қажеттілігі үшін осындай киімді кию арқылы өзімнің жауапкершілігімді көрсетіп тұрмын деген әңгімені айтқысы келді. Бірақ оны түсіну үшін үшінші елдерден немесе екінші елдерден барған жастың түсіну үшін оған жете қажет бұл. Осы тұрғыдан біздің қоғамда мысалы көшбасшылық егер жұмсақ дағды дейтін болсақ, меніңше оқыту қажет көшбасшылықты түсіну үшін де құндылықтардың қаншалықты біздің алдымызға басқаша бұрмаланып жетіп жатқанын ұғыну үшін де. Менің ойымша қызмет культі орнаған қоғамда біздің Қазақстан сияқты бұл бұл құндылықтарды жалпы импорттау қиын болады деп ойлаймын. Себебі оған жаңағы айтып жатырмыз ғой, ұрпақ 10 жылдың 20 жылдың мәселесі емес. Себебі ештеңе өзгерген жоқ. Мектеп бітірген бала бірден жаңағы құқық қорғау органдарында неліктен біз заңгер мамандығын таңдаймыз, неліктен қаржы мамандығын, аудит деген сияқты. Осы мамандықтардың культі бар және оның түбінде адамның жаңағы қызметке бару деген сияқты. Сондықтан бізде көшбасшылық ұғымы өте бұрмаланған. Осы жерде шешім жолы бар. Келісесіздер ме білмеймін, бірақ өзім соңғы кездерде қатты ойлап жүрген шешім жолдар бар. Себебі бір жағынан мүмкін емес деп отыра беруге де болады, бірақ біз олай күтсек не болады? Біз осы елде болашағымыз көріп отырмыз, осы елдің жақсы бағытқа өзгерткенін қалаймыз. Сондықтан шешім жол бар деп ойлаймын. Және бағана қызмет культі, бағанағыдай кресло культінан кетудің бірден бір тиімді жолы ол бағанағыдай мекемелер, адамдар жалғыз адамға бағынушылық болмау керек. Біз содан құтылу керекпіз. Мен жай мектептің мысалын айтатын болсақ, 7,5 мың мектептің директорлары, олар барлығы өзінің жергілікті отырған әкімдеріне бағынады. Әкім ұнады ма, алып тастай, ұнамады ма, алып тастауы мүмкін, ұнаса қалдыруы мүмкін. Оның барлығы сол баяғы бағана сайлау несінен қалып келе жатыр. Мектепте едәуір бізде сайлау учаскесі болған, ал дамыған елдердің ешбірінде білім мекемесі, мәдениет саласы политикадан тыс жүреді. Яғни политика және діннен тыс мекемелер, білім. Ал бізде дәл енді діннен тыс, себебі зайырлы мемлекетсіз, бірақ саясаттан тыс келе алмай қалды. Дәл осы орайда Ұлыбританияның мысалын айтатын болсақ, мектептің директорын тағайындайтын ол жергілікті әкім болмау керек. Жергілікті әкімдіктер тек қана қаржыландырып, сол қаржылының қалай жұмсалып жатқанын аудитін жүргізеді. Ал директорын бағынатын тарап ол қоғам. Яғни community schools деген бар, қоғамның мектебі деген. Және сол қоғамның тарапынан іріктелген қоғам белсенділері қамқоршылық кеңесі ретінде мектепті басқарып отырады. Олар ол еңбек үшін ақы алмайды. Керісінше ол жерде тіпті регламенттен жазылған, жылына сіз қамқоршылық кеңесі мүшесі ретінде 16 сағатыңызды бөлуге дайын болу керексіз деп жазылған. Көрдіңіздер ме? Және олар бағанағыдай финанс тұрғысынан, кадр тұрғысынан, стратегия тұрғысынан мектептің директорын
кварталына бир рет жыйналып отуруп, комитет ретинде жумуш жасап, кадагалап отурат. Көрдүңүздөр ме? Дал бизде сол энди 7.5 мектептин баарын өзгөртө алмасбыз, себеби коомдо дайын болу керек тегин. Баганагыдай мектептен бир закуп аркылуу башка нерсе бир нерсе алып кетпей, керисинче убакытын бөлүүгө. Сондуктан пилот тургудан ошо Астана каласынан баштоого болот. Университеттер келет болсок, дал солай. Бизде университеттердин баарлыгы тикелей министрликке карайт. Көрдүңүздөр ме? Бул энди мурунку Совет Одагынан калган идеология дейбиз го, бир орталыкка багынуучулук принципинин кагидатына келет. Энди билмейм, энди ар карай да осылай дамый беремиз десек, иштен өзгөртүүгө болот. Бирок бизде дамыган элге бир кадам жакындайм десек, осындай өзгөрүштөргө убакыт керек. Энди мен бул жерде бир пикир кошуп өтөйүн. Осы Казакстанда өз саласында 3-чү орун алатын өндүрүш саласында мен башкаруучу болдум. Барган кезде мен кабылдамады. Кадимги жумушчулар кабылдамады. Өйткени менен жасы үлкен, алдында отуруп алган, бир нече жыл отурган мамандар болду да, кабылдамай койду. Сөйтип эмне истедик? Структураны карадык, анау не деди, иерархия деди го, былай айткан кезде карадык, үстүндө турук да. Содан кийин мен алдында буну жоюп тастадым. Одан кийин карадым, жумушчулар менен арада не бар? Жар бар былай айткан кезде. Мынау башкаруучулар жумушчулар менен эч кандай карым-катнаш жок. Осынын баарлыгын алып тастап, мен бул жердеги нерсе көчбашчылык деп айтып отурук го жаңа. Халкына, яғни ішінде жүріп қызмет етіп жүрген адам, яғни шайын тасып жүріп, былай жағдайын жасап жүрген адам ол сол жердің султаны деп айтады да. Мен соны мынау іс жүзінде мынаны байқадым. Барып жаңағы аналармен сөйлесіп, жағдайларын шешіп жүрген кезде барлық проблемалар шешілді. Мен өзімді бастық дәрежесінен бөлме деген болған жоқ. Горизонталды басқаруға қарай. Иә, горизонталды мысалы бардық, былай қойып тастадық, проблема бірден шешілді. Былай айтқан кезде. Одан кейін жұмысшылар бүкіл проблемаларды өздері алып келіп, өздері шеше бастады да, былай айтқан кезде. Бір жылдың ішінде, ол басында келгенде 10-тықтың ішінде болатын, одан кейін бір жылдың ішінде 3-тікке көтерілді. 3-тікке көтерілді жаңағы үлкен-үлкен алпауыт компаниялармен жұмыс істей бастады. Айтып отқаным, бірақ мысал, әркім өзінен бастайтын болса адамдар, бұл Нұреке айтқан сияқты шешіледі бұл нәрсе. Біртіндеп, бірақ. Біз көшбасшылық туралы ой қосасыз ба? Жаңа қызмет культіне қатысты мен бір екі ауыз сөз қоса кетер едім. Мен әлеуметтанушы ретінде өзімді жиі мазалайтын осы мәселе. Неліктен бізде осы қызмет культі қалыптасқан? Неліктен бізде жастар тек қана осы мамандық иелеріне қарай ұмтылады? Бұл жерде бұл қызмет культі мен жаңағыдай жемқорлықтың арасында байланыс бар сияқты. Өйткені мен жаңағы әлеуметтанушы ретінде көптеген біздің региондарды аралап көп жастармен сөйлесеміз, фокус топтар өткіземіз. Сол кезде бір байқаған дүнием, енді ол менің гипотезам болып табылады, бірақ біз арнайы бір зерттеу жүргізген жоқпыз. Қарапайым бір банальды дүние, бірақ біздер жастар білмейтін сияқты мемлекет пен халықтың арасындағы байланысын. Жалпы мемлекет деген ұғым ол халыққа қызмет ететін институт қой. Бірақ біз жастардың арасында түсінік қалыптасып қалғанда, ол біз мемлекет халықтан жоғары тұрады. Оның ойында жоқ, егер біз акиматқа жұмысқа тұратын болсақ, біз халыққа қызмет етпейміз. Біз бір престижді бір ортаға барып жұмыс істейміз. И жаңағы жемқорлық неліктен пайда болады? Оның сол түсініктен басталатын сияқты, мне кажется, меніңше. Ол жаңағы жемқорлық жасай отыра, ол халықтың ақшасын, яғни өзінің туысқанының, өзінің туысының, өзінің әкесінің, өзінің әпкесінің, жаңа бауырының ақшасын жеп атырмын деп ойламайды да, ол өзінше бір қалыптасқан бір супер институттың бір өкілімін, сол институттағы бір бітпейтін ақшаны жеп атырмын. Елдер жеп атыр ғой, мен де сол ақшаны иеленіп қалуым керек деген бір мен сондай бір түсінік байқадым да жастар арасында. Көшбасшылық деген негізі мойындату ғой, бірақ біздегі мойындату тек билік күшімен ғана болып келе жатыр да. Яғни хард пауэр арқылы ғой, яғни қатты күш арқылы ғой бұл жерде мойындату. Нәтижеге жетудің төте жолы ол қолыңдағы биліктің болуы ғой негізі. Ал биліксіз сен сол нәтижеге жете аласың ба? Міне сол жете алсаң, онда ол көшбасшылық. Көшбасшылықтың негізгі принципі әлгідей жұмсақ күштерді адам өзі азаматтық тұлғасымен қабілетімен ұстанатын құндылықтарымен көшбасшылыққа жетуге болады. Болмаса басқадай жолдары бар. Жаңағыдай қатты күш арқылы. Біз бүгін коммуникациялық ілімдер туралы айттық, иә? Белгілі бір қоғамда қызмет ететін ұжымдардың ішіндегі коммуникация немесе сыртындағы коммуникация, глобальный корпорациялар ішіндегі коммуникация жөнінде болса,
жумсак жумуш жүрөт деп. Одан кийин жаңагы public speaking-ге токтолуп халыктын алдында сүйлөүгө. Одан кийин көш башчылыкка ауыстык. Энди 4-чү бир вакыт, энди барлыгын айтып үлгермейтин чыгарбыз, 4-чү бир вакыт сын тургусунан ойлоо. Эгер сын тургусунан ойлоо мектептен баштап үйрөтүлүп, жогорку звеного дейин жететин болсо, алгиндей проблемалар көп деген, типти көш башчылыкты түшүнүүдүн өзүндөгү кейбир логикалык қателиктер бирте-бирте жаштардын менинше санасында калат, өйткени сын тургусунан ойлойтун жаңа буунду калыпташтырып жатсак, алгиндей сын тургусу өзүңүз айтып отурса, сын биринчи кезекте сын айта билүүдөн башталат да, сын тургусу. Мисалы, бир устаз бир нерсе айтты ма, бир акпарат берди ма, окуучу сол акпаратка катышты сын айта алуу керек. Мен сиз кабылдамай сынап үйрөнүп керек. Арине, устаз сон кабылдоо керек. Себеби ал акпарат устаздын акпараты эмес, ал бир жерден жыйналган бир акпарат, яны жеке басына кабылдамау керек. Яны сен сенин беделиң, алатын кызметиң карамастан кез келген адам сурак сурай билүү керек. Ал дал азыр биздеги баганагыдай орталыкка негизделген башкаруучу элде багана бир кызметке сын тургусунан ойлоо өтө мүмкүн эмес, себеби бийлиги шешим тетиги бир адамдын колуна концентрация жасалган элде, бир мекемеде бир адамдын карапайым жумушчунун бир сурак суроо мүмкүн эмес. Сондуктан мектепте де дал солай. Мектеп директору бар, ал бир жогорку орталыкка багынат, ал директордун бийлиги кез келген устазга жүрөт, устаздын бийлигинин колуна бага берүү тетиги берилген. Сен дурс айтпасаң, унамай калсаң, экиңде кое салынтын төртүнүп университетте дал солай. Ал дамыган элдерде айтып атабыз го, устаз эч кандай бир тургудан окшуга сен эки алдын, беш алдын, экөөң бир биринен былайсыңдар деп рейтинг чыгарып коюп жасамайт. Устаз жазалаушу эмес. Жазалаушу эмес. Ал тек гана дос, ментор, баганагыдай ал күчпен бирнан математиканы үйрөтөйүн деген нерсе жок. Бала үйрөнгүсү келмеди ма, анда эмне істейди? Баганагыдай башка жолун издейт. Мисалы, сиздин көрсөткөн мисалыңыз, сабакка келгиси келмеди ма, жарайт, келмейт. Ата-ана жоопту, сизге штраф жасайды, келгизбесеңиз. Бирок баланы кыйнап күчтөп баганагыдай гана кнут и пряник дейди го, багана ондай тартип жок да. Жолун тилин табууга тырышат. Бийликсиз, бийлик тетиктерсиз мойындатууга тырышат. Вот күчтө айтты негизи, мен умутуп кеттим тагы да бир нерсе. Жана биз окуган жакта директорлор мугалимдер менен эмес, мектептерде окуучулар менен араласат. Келген кезде окуучуларды күтүп алып, баарын бүтүп өзү директор алдында турат. Принципал деп айтат ой ал жакта. И чыгарып салат. Катты мугалимдер менен катты араласпайт. Көбүнесе сол окуучулар менен жүрөт. Онун кызметі окуучуларга кызмет жасау. Окуучулардан алынатын фидбек да маңызды го. Я өте маңызды. Бир мектепте окуганда, 7-чи сыныпта бир жаңа мектепке түштүм. Сол жерде коридордон өтүп баратып, мектептин эсигин директор ашып тур экен да, ал мени көрүп калды да, чакырып алды. Өзүнүн директорлук креслосунан туруп, мындай кадимги конак орун столунун басына өтүп, мени отургузуп, маган чай, баана компитнесин сунуп, мен менен таанышып отур. Сол кезде карым катынас караңыздар. Бир жабжаңадан келген бала директор орунан туруп, көңүл бөлүп таанышып жатыр. Сонун 5 жыл бою сол мектепти окуп бүтүргөнгө дейин сондай карым катынашты мен баарлык деңгээлде көрдүм. Завучу болсун, мугалим болсун, тарбиячы болсун, баарлыгында балага деген толгалык курметпен, эч качан бирөө менен бирөө салыштыруу деген болгон жок. А бак аркасынан мисалы педагогикалык университетке мен түштүм. Атын айтпай коём, бирок биринчи күндөн баштап менин көргөн багана картина дейди го. Бизди алдыда баарыбызды анау бир иш-чара болот, бир конак келет экен, бирөө выступать этет акиматтан деди ма, сөйтип неге жыйнап койду да, сокто күткүсүп койду. Содан баштап баана айырмачылык өтө катты негизи көзгө түштү. Сондуктан осындай өзгерістер тулгага деген құрмет пайда болмай, ешқандай тулганың өзін ойы қалыптаспайды. Сыни тұрғыдан дамымайды деп ойлаймын. Демек, қоғамда индустриалдық қоғам болғаннан кейін бізде бәрібір қайткен күннің өзінде де қатты дағдылардың көмегіне жүгінеміз. Бірақ біздің қазақ қоғам үшін қалай болғанда да жұмсақ дағдыларды дамыту қажет. Егер біз болашаққа ұмтылатын, қиын кездерде сынып кетпейтін ұрпақ тәрбиелейміз десек. Студиямызға келіп, сауалдарымызға жауап бергендеріңізге, ой қосқандарыңызға үлкен рахмет. Алдағы уақытта әлі де кездесеміз деп үміттенемін. Уақыт бөлгендеріңізге рахмет. Сау болыңыздар.